Рамазан қайрымдылық айы. Еңбекшіқазақ ауданында барша мұсылмандар үшін қасиетті мейрам кезінде автоволонтерлер клубы құрылды. Бір күнде еріктілер тобы әлеуметтік осал топ өкілдеріне 100 келі алма үлестірді. Игі бастама жастар ресурстық орталығының ұйытқы болуымен қолға алынып отыр. Еңбекшіқазақ ауданындағы авто еріктілер клубының құрылуына ұйытқы болған қарапайым мектеп мұғалімі. Ол Талдыбұлақ орта мектебінде дене шынықтыру пәнінен сабақ береді. Сұлтан Саид студенттік шағынан еріктілікпен айналысады екен. Жасы 22-де. Қоғамдық жұмыстарға белсене араласатын жас өзі секілді темір тұлпар бар. Жомарт жандардың басын біріктірген. Бүгінде бастамасын қостап 10-ға жуық азамат жиылыпты. Жалпы жастарға осы сабақ беремін. И одан да бос уақытымда осылай әр түрлі қолымнан келгенше жастарға көмектесіп, еріктілікпен айналысам. Ол өзімнің достарымды шақырып, осы авто волонтерлық клубты құрып, достарымды осылай шеруге шақырып, жұмыс жасап жатырым өзімнің қолымнан келгенше. Бізге спонсор болып жатқан үлкен ағаларымыз, кәсіпкер ағаларымыз, осы Есік қаласында тұратын, солар бізге спонсор болып жатыр. Белсенді топ қарап қалмады, бірден іске жұмыла кірісті. Еңбекшіқазақ ауданы алманың отаны болған соң, әлеуметтік осал топ өкілдеріне жеміс толы дорбалар таратылды. Жалпы бастама шеңберінде 50 отбасына 100 келі алма үлестірілді. Қайырымдылық акциясына жергілікті кәсіпкерлер қаржылай қолдау білдіріп отыр. Мені жастарға рахмет, ауырсаң балам бар еді, соған кішкене келіп көмектесіп жатқан жастарға рахмет. Ораза қабыл болсын, бәріміз бақытты болайық, ауырмаңдар. Қазіргі таңда бізде 431 жалпы еріктілер, яғни волонтерлар жұмыс жасайды ауданымызда. Өздеріңіз білесіздер, біздің ауданымыз өте үлкен, ауқымды аудандардың бірі. Шелек өңірінен бастап, осы Есік өңіріне дейін 431 жас жұмыс жасайды. Әрине, өте бұл аз көрсеткіш, бірақ енді қолға алынып жатқандықтан алда уақытта саны көбейеді деп жатырмыз. Өйткені жастардың ынтасы өте жоғары, әсіресе мына автоволонтерларға ынтасы жоғары болып тұр. Біздің ауданымызда қамқор атты жастар ресурстық орталығының жанынан құрылған еріктілер тобы бар. Жұмыс жасап жатқанына 2 ай болды. Жаңа жас топ. Оның құрамында 30-ға жуық жас бар. Және одан бөлек осы автоволонтер еріктілер тобы құрылып жұмыс жасалуда. Еңбекшіқазақ ауданында 400-ден астам ерікті бар. Жыл басынан олардың көмегімен 10-нан аса қайырымдылық шарасы өткізіліпті. Аясында мүмкіндігі шектеулі балаларды асыраушы ата-аналарға, көп балалы жанұяларға көмек көрсетілген. Мұнымен қоса әлеуметтік нысандар да қамтылыпты. Ұйымдастырушылардың айтуынша алда мұндай акциялар жалғасын табады. Айта кетейік, жалпы Еңбекшіқазақта 14 пен 35 жас аралығындағы 7654 жас тіркелген. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Еңбекшіқазақ ауданынан.